соңғы уақытта жас отбасы. Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, тікелей эфирде кешкі жаңалықтар. Онымен таныстыратын мен Талант Айымбетов. Сурды дұрмада айт Күлен Садықова, ал мен аңдатпа. Тағы да жол апаты. Арал қаласы маңында халықаралық бағыттағы автобус аударылып, өзбек азаматы қаза тапты. Қалған жолаушылардың жайы қалай? Бас шаһарда қаржы жеткілікті, игерілуі қалай? Ақнеке бақыт бастауы. Мәулет мереке саясында Шалғайдағы ауыл тұрғындары жарасымды жанұя болудың қыр-сырымен бөлісті. Енді осы және өзге де ақпараттар алдағы минуттарда. Елбасы Ұлы даланың жеті қыры атты мақаласында рухани жаңғыру бағдарламасымен үндескен бірнеше жоба ұсынды. Соның бірі Ұлы даланың ежелгі өнер және технологиялар музейін ашу. Бұл жоба жүзеге асса тарихи таңбалы Сыр өңірінің үлесі айрықша болмақ. Әріптесім Елдес Әділді облыстық тарихи өлкетану музейіне барып, құнды дүниелерді бағамдап қайтты. Музей қорында көне дәуірден сыр шертетін құнды жәдігерлер жетерлік. Мәселен, мұны алтын жапсырмалар Шіркірабат қалашығына жүргізілген қазба жұмыстар кезінде табылған. Әшекей бұйымда аңдық стильдің үлгісі бар. Жалпы Ұлы даланың ежелгі өнер және технологиялар музейі жасақталса, ұсынатын осындай құнды дүниелер баршылық. Музейде қазір уақытта 500-ге жуық алтын жапсырмалар бар. Яғни сол уақыттағы сақтардың киіміне жапсырылған аңдық стильде жасалған. Екінші мәселе, бір музей қорында аңдық стильде жасалған сүйектен жасалған қасық бар. Бұл да бір керемет дүние, бұл Қазақстанның басқа өңірлерінде кездеспейтін құнды жәдігер. Елбасы мақаласында Ұлы даланың ежелгі өнер және технологиялар музейіне осындай жәдігерлерді топтастыру жайы көзделген. Сондай ақ Қазақстан жерінен табылған құнды археологиялық ескерткіштер мен археологиялық кешендердің экспозициялары қойылу керектігін жазды. Бұл ретте өркениеттер ордасы болған Сыр өңірінде ұсынатын теңдессіз нысандар да бар. Біз ұсынатынымыз, бізде қазіргі уақытта осы қасиетті өңірлік қасиетті нысандардың тізіміне кірген баланды ғибадатханасы бар. Бұл ғалымдардың айтуынша кезінде Хорезм экспедициясы зерттеді. Осы экспедициялардың нәтижесінде бұл ғимараттың ең алғашқы әлемдегі күмбез ғимараттардың бірі болып табылатын айтылды. Яғни бұл қазіргі уақытта Қазақстанда сақталған бірден бір баламасы жоқ кәдімгі сақ дәуірінің архитектурасы. Жалпы облыстық тарихи өлкетану музейінде 56 мыңға жуық жәдігер сақтаулы. Оның 30 мыңы негізгі қорға қойылған. Дәуірлердің үнін дәріптеп, сан ғасырлардың сырын сақтаған орында ел бағдарымен үндескен жұмыстар жасалуда. Әсіресе өскелең ұрпақты тарихи тағылымға жетелейтін жобаның маңызы зор. Біздің музейдің жанынан жас өлкетанушылар жобасы құрылды. Қазір жұмыс жасап жатыр. Ол жоба тарихқа қызығушылығы, жалпы тарихқа тарту жастарды, төл тарихымызды зерделеуге, тануға, құрметпен қарауға шақыру мақсатында ұйымдастырылған жас өлкетанушылар жобасы. Сондай-ақ мирас жобасы жұмыс жасап жатыр музейдің жанында. Ұлы даланы мекен еткен бабаларымыз адамзат өркениетіне өнегесімен үн қосты. Алғаш жылқыны қолға үйретіп, металлургияны дамытып, қару-жарақ, сауыт-сайман дайындау үдерісінде озық болды. Енді бұл тарихи тағылым жаңа музейде жәдігерлермен айғақталса құба-құп. Елдес Әбділда, Бауыржан Қожамұрат, Төрехан Қожахмет, Қызылорда телеарнасы. Ал осы мәдени мұраның мәуелі бағы, өнердің өзегі музыка емес пе? Елбасы мақаласында бұл да ескерілген. Дала фольклоры мен музыканың мың жыл атты жобаны ұсынды. Онда Ұлы даланың көне сарындары жинақталып, цифрлық форматта топтастырылмақ. Бұл жаңалықты естіген Сыр шайырларының ізбасары Байырқалы бастамаға үн қоспақ ниетте. Белгілі жырау Жұмабек Аққұлов көптемдері Сыр бойындағы жыраулық өнерді зерттеп жүр. Бүгінде өнер жанашырының қолында 300-ге жуық жыршы жыраудың мұрасы бар. Елбасы мақаласында қазақтың қобыз, домбыра, сыбызғы, састарына және басқа да дәстүрлі музыкалық аспаптарымен орындауға арналған маңызды туындылар топтастырылуы керек деді. Демек, бұл жобаға бабалар мұрасын дәріптеген жанның үлесі зор болмақ. Баяғы ата бабамыз армандап кеткен аттары бірде естілсе, бірде естілмей, тіпті жоғалып кеткен адамдардың зерттеп, солардың антологиясын жасау деген, ол деген үлкен дүние. Біздің президентіміздің дәл осы біздің жыраулық өнерге, тіпті қолмен қойғандай қылып айтып,
Я он менен көңілме қонат, менің қолымнан келетін нәрселер, естіген нәрселерім болса, жазған нәрселерім болса, я тіпті жаңа дауыстары болса, соған дейін мен беруге дайынмын. Тікелей эфирде жаңалықтар. Атамекен ұлттық кәсіпкерлік палатасы мен Қазақстанның сауда кәсіпорындары қауымдастығының ұйымдастыруымен еліміздегі сауда кәсіпорындарына арналған дәстүрлі республикалық сауда үздігі 2018 байқауы өтті. Жобаға республиканың әр аумағынан 100-ге жуық кәсіпкер қатысты. Еліміздегі кәсіпорындардың сервистік деңгейі мен қызмет көрсету сапасын анықтайтын жоба биыл елімізде 16 рет ұйымдастырылып отыр. Байқауға барлығы 47 жұмыс ұсынылды. Оның ішінде 26-сы өңіріміздің шағын және орта кәсіпкер ұйымдары. Әр саладағы жүлдегерлерді анықтау үшін үздік бөлшек сауда кәсіпорны, үздік ойын сауық орталығы, жылдың үздік басшысы сынды 7 номинация ұсынылған. Байқаудың басты ерекшелігі бұл жолы кәсіпорындардың өрт сөндіру қауіпсіздігі мен жаңа технологияларына аса мән берілмек, дейді қазылар алқасы. Алдыңғы жылы Қызылорда қаласы байқаудың жеңімпазы болып үздік атанған еді. Биыл міне облыс барлық қалалардан кәсіпкер қонақтарды қабылдап отыр. Бұл байқауға сауда нарығындағы шағын және орта сауда орындары, жеке компания мен кәсіпкерлер қатыса алады. Мысалы, осы жылғы байқауға өте шағын дүкендер де қатысуға ниет білдірді. Шымкент-Самара автодәлізінің бойында Ресейден Өзбекстанға бет алған автобус жол апатына ұшырады. Ауыр жарақат салдарынан бір адам қаза тапты. Оқыс жағдай Арал қаласының маңында орын алған. Жергілікті полиция қызметінің ақпараты бойынша Сарыағаш-Нижний Новгород бағытындағы автобуста 36 адам болған. Оның 34-і Өзбекстан Республикасының азаматы, 2 жүргізуші қазақстандық. Жол апаты кеше кешкілік 8-дер шамасында орын алған. Оқиға орнына аудан әкімдігі мен төтенше жағдайлар басқармасының қызметкерлері шұғыл жетіп, алғашқы көмек көрсетілді. Жол көлік оқиғасынан зардап шеккен 9 адам аудандық ауруханаға жеткізіліп, 2 науқас дәрігерлердің бақылауына алынды. Өкінішке қарай бір өзбек азаматы ауыр жарақат салдарынан қаза тапты. Алғашқы медициналық көмектен кейін 17 жолаушы жол бойындағы жылыту пунктіне орналастырылды. Ал ауруханада жатқан өзбек азаматтарының өміріне қазіргі таңда еш қауіп жоқ, дейді аудандық аурухананың бас дәрігері. Жедел жәрдем көмектерімен 9 науқас әкелінді. Оның біреу науқас жол бойында өлім жағдайымен әкелінді. Бір науқас қазіргі таңда травматология бөлімшесінде сол жаққа 5-6 қабырғаның сынуы диагнозымен емін қабылдап жатыр. Жағдайы бір қалыпты. Қалған 7 науқас жалпы тексеруден, аппараттық тексерулерден өткізіліп, амбулаториялық емге шығарылды. Қазіргі таңда қалған азаматтарды, 34 азаматымызды, Өзбекстан Республикасының азаматтары, Түркістан облысында жолаушылар тасымалдау компаниясынан арнайы автобусты осы бағытқа жіберіп, осы азаматтарды еліне жеткізу жұмыстары жүргізілуде. Өткен 10 айдың қорытындысы қала бюджетінің шығындары 95,7%-ға орындалды. Дейтұрғанмен кейбір бөлімдерде әлі күнге дейін игерілмеген қаржы бар. Қалаға қатысты осы және өзге де мәселелер шаһар басшысы Нұрлыбек Нәлібаевтың төрағалығымен өткен аппарат мәжілісінде қаралды. Нұрлыбек Нәлібаев күн тәртібіндегі мәселелерге тоқталмас бұрын қала активіне Қаралтөбе ауылдық округінің жаңа әкімін таныстырды. Бұл қызметке бұған дейін облыс бойынша тексеру комиссиясының бөлім басшысы болған Бекболат Шәріпбеков тағайындалды. Осы кезге дейін жинаған мол тәжірибеңізбен қажыр қайратыңызды алдағы уақытта да Қаралтөбе ауылдық округін одан ары өсіп өркендетуге жұмсайтыныңызға сенеміз. Жаңа қызметіңізге сәттілік тілейміз. Күн тәртібіндегі бірінші мәселе қала бюджетінің игерілуі. Қаржы бөлімі басшысының айтуынша, құрылыс бөліміне бөлінген қаражат әлі күнге дейін толықтай жаратылмаған. Игерілмеген қаржы 1,818,2 млн теңге. Оның ішінде мына республикалық бюджетпен бөлінген 6,114,4 млн теңгенің конспектін 4,597,2 млн теңгесі игерілді. Сол ақшаның ішінде 1,613,3 млн теңгесі қалалық құрылыс бөлімі тарапынан игерілмеді. Бұл жерде енді мемлекеттік сатып алу конкурстарының қатысушы мердігерлердің мекемелердің сотқа шағым түсіруіне байланысты және мына Сырдария өзенінің сол жағалауына салынып жатқан ДСК-ның төрт тұрғын үй құрылысы өте баяу жүріп жатыр. Бұл себеп сол себептен болып тұр. Қала әкімі осы мәселеге қатысты жауапты мамандарға қатаң ескерту жасап, бюджеттен бөлінген қаржыны жыл соңына дейін толықтай игеру керектігін тапсырды. Құрылыс бөлімімен де күнделікті жұмыс жүргізіп жатырмыз. ДСК-ның басшыларымен де барлығымен сөйлестік. Ақша игеріледі. Заңды барлығы игеріледі. Жұмыс жасалады. Ақша игерілу керектігін сіздерге заңсыз игеріп жатқан жоқпыз.
жасалмаған жұмысқа төлеу жер деп жатқан жоқпыз. Жұмыс жасалу керек, сапалы жасалу керек, уақытысында жасалу керек, ақша игерілу керек. Ол ақшаны алып келу оңай емес. Мәжілісте сондай ақ қаланың әлеуметтік экономикалық даму серпіні бойынша атқарылып жатқан жұмыстар сараланды. Жыл басынан бері өнеркәсіп кәсіпорындарымен 656 миллиард 906 миллион теңгенің өнімі өндірілген. Оның ішінде ауыл шаруашылығы саласы бойынша ет, сүт, жұмыртқа өндіру көлемі артса, керісінше мұнай химия өнеркәсіп өнімдері және құрылыс материалдарын шығару, тамақ өнімдерін өндіру көлемі азайған. Тамақ өнімдерін өндіру саласы бойынша бізде нан өнімдерін өндіру 3-8% төмендеп отыр. Осыған байланысты қазір мына жаңадан шағын наубайханаларды және мына кеше МАГ-дың мекемесімен біз сөйлесіп, олар енді МАГ-дың өздері жаңағы нанын шығарып, нанын өздері сатып жатыр. Соған байланысты олар енді мына статистика департаментіне өзінің несін тапсыратын болды. Қала бюджетінің игерілуі, құрылыс көлемін арттыру, өнеркәсіп өнімдерін өндіру, кәсіпкерлікті дамыту барлық салада жүйелі жұмыстар қолға алынуы тиіс. Қала әкімі сала басшыларына осылай деп қатаң тапсырма берді. Сонымен қатар жауапты тұлғаларға алдағы мереке күндері қауіпсіздікті сақтау, авариялық жағдайлардың алдын алу мәселесіне баса назар аудару керектігін айтты. Әкімжан Жолтаев, Исаш Шәріпов, Төреқан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы. Қалалық мәслихат хатшысы Роза Боханова сайлаушылар алдында есеп берді. Онда қалалық мәслихаттың 2018 жылы атқарған жұмыстары баяндалып, тұрғындардың ұсыныс пікірлері тыңдалды. Нөмірі 11-ші Мәншүк Мәметова сайлау округінен сайланған қалалық мәслихат депутаты өз аумағында жасалған ауқымды істерге тоқталды. Биыл көп қабатты тұрғын үйлерді қайта жаңғырту бағдарламасымен екі баспанаға күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілді. Сондай-ақ осы округке қарасты Байсейітова, Тәжібаев, Қазбек би, Мұратбаев көшелеріндегі ауыз су құбырлары жаңартылды. Тоқмағанбетов көшесінің жолы кеңейтіліп, жарықшамдар жаңғыртылды. Жалпы қала бойынша ұзындығы 31,3 шақырымды құрайтын 20 канал болса, оның үшеуі округ көшелерін аяқ сумен қамтамасыз етіп отыр. Есепті кездесуде тұрғындар да халық қалаулысына өз ұсыныстарын жеткізіп, толғандырған мәселелерін ортаға салды. Ұстаздардың алдында биылғы жылы қалада нұрлы жол бағдарламасы бойынша жалпы құны 3-7 миллиард теңге болатын 21 жоба бойынша жылу, ауыз су және кәріз су жүйелері қайта жаңғырту жұмыстары жүргізілді жүйелерінде. Оның ішінде 8 жоба ауыз су құбырларын қайта жаңғырту, 5 жоба кәріз су және 8 жоба бойынша қаладағы жылу жүйелеріне жаңғырту жұмыстары жүрді. Сонымен қатар қала көлемінде 1 миллиард 792 миллион теңгеге жалпы ұзындығы 77,7 шақырымды құрайтын 103 көшеге орташа ағымдағы және қайта жаңғырту жұмыстары жүргізілді. Мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің саналы ұрпақ жобасы аясындағы қарқынды жұмыстар аймағымызда да ұйымдастырылуда. Облыста 9000-нан астам студент жоба мүшесі ретінде тіркелген. Ал бүгін Қорқыт Ата атындағы Қызылорда мемлекеттік университетінде жобалық фронт офис ашылды. Университет қабырғасынан ашылған саналы ұрпақ жарқын болашақ фронт офисінен студенттер өздеріне қажетті әдістемелік тәрбиелік мәні бар құралдармен танысады. Басты мақсат жастарды сыбайлас жемқорлық сипатындағы құқық бұзушылықтардан бойларына аулақ ұстауға шақыру, коррупция кемел келешекке кесірін тигізер кесел екенін ұғындыру. Шара аясында бірқатар университет пен колледж студенттері бас қосты. Онда сыбайлас жемқорлықтың алдын алуға арналған бағдарламалардың тиімділігі турасында келелі әңгіме өрбіді. Жалпы саналы ұрпақ жобасы өңірдегі 3 жоғары оқу орнын және 27 арнаулы кәсіптік техникалық білім беру ұйымдарын қамтып отыр. Департамент басшысы алдағы уақытта адал дүкен жобасы іске асырылатынын атап өтті. Жиын соңында мемлекеттік қызмет істері департаменті мен Қорқыт Ата атындағы Қызылорда мемлекеттік университеті өзара ынтымақтастық меморандумына қол қойды. Аз уақытта біз адал дүкен жобасын жібереміз. Яғни киосктер, дүкендер ашылатын болады. Жоғары оқу орындарының жанында бағасы бәрі белгіленеді. Бірақ сатушы болмайды. Яғни студенттер өздері сол көрсетілген бағаны адалынан төлеп, керек затын алып кете беретінде сондай жағдайға жеткіземіз деп отырмыз. Шығарылымды жалғастырамыз. Арал ауданы прокурорының бастамасымен халқыма қызмет керуені акциясы болды. Қорғаушылар мен мемлекеттік орган басшыларынан құралған топ бірнеше елді мекенді аралап, тұрғындармен кездесті.
Акцияның мақсаты халықпен тығыз қарым-қатынаста жұмыс істеп, ел арасында құқық бұзушылықтың алдын алу, соның ішінде тұрғындарға сапалы медициналық қызмет көрсету, мүгедектер құқығының сақталуына баса мән берілді. Жиында аудан прокуроры мен ішкі істер бөлімінің бастығы сөз алып, осы мақсатта атқарылып жатқан жұмыстарға тоқталды. Халықтың ұсыныс пікірлерін тыңдап, сауалдарына жауап берді. Жасыратыны жоқ, қазіргі таңда адамдардың сеніміне кіріп, жұмысқа орналастырамын немесе оқуға түсіремін деп жеңіл жолмен ақша жымқыратындар көбейген. Бұл ретте мамандар тұрғындарға алаяқтардан сақ болу керек. Кент бойынша кейбір проблемалық мәселелерді көтеріліп, оны шешудің жолдары түгел талқыланды. Алпа бұл кездесуден байқағанымыз, басшылардың халыққа тікелей контакт арқылы осылай бетпе-бет кездесуінде қойылуы бұл жақсы тәжірибе сияқты. Сондықтан осы жағдай қайталанып тұрса, енді осында көтерілген мәселелердің шешілгені немесе олардың шешілу жолдарын қарастырып жатқан туралы біршама уақыт өткеннен осы халыққа сол туралы мәлімет беріліп жатса, халықтың кішкентай көңіл күйі көтеріліп, сана сезімінде бір жақсы қуаныш ұялауына керек сияқты. Елбасы өз жолдауында 2019 жыл жастар жылы деп жариялағаны белгілі. Қазалыда осыған орай қоғамның белсенді топ өкілдерін қолдау, кәсіпкерлік саласын дамыту мақсатында жастар бизнес жарқын болашақ атты аудандық жастар форумы өтті. Мазмұнды басқосуда әр саланың үздік жастары анықталып, құрметті орнынан көрінді. Бүгінде Қазалы ауданында 4,5 мыңға жуық кәсіпкер болса, олардың 13% жастар. Жалпы аудан бойынша шағын және орта бизнесмен айналысатын жастардың қатары артып келеді. Өйткені қазіргі уақытта жүргізіп жатқан мемлекеттік бағдарламалар арқылы беріліп жатқан мүмкіндіктерді пайдалануда, осы мемлекеттік гранттар бар, жас проект программалары бар, солар арқылы жастардың белсенділіктері дамып, өнімдер шығарылуда. Балаларға арналған тәтті тағамдарды шығару мақсатында, мысалы, қазір Бірлік ауылында попкорн шығарылып жатыр. Осы балаларға арналған. Енді банк консервілері бар, қол өнерлері бар, кондитерде де бар. Барлықты әртүрлі сала десемде қателеспейтін шығармын. Республика көлеміндегі ең үздік облыстардың қатарында біз келе жатырмыз. Бірінші орында 751 жоба ұсынылған болатын. Оның 266-сы жеңімпаз атанды. Сол жас проект жобасының аясында 11 жоба өз қолдауын алған болатын. Бүгінгі таңда 31 жас Қазалы ауданында осы жобаларын жүзеге асыруда. Қазалы кәсіпкерлер бұған дейін ауыл шаруашылық бағытында жұмыс істесе, қазіргі күні өндіріске бет бұруда. Форум аясында ұйымдастырылған көрмеге жас кәсіпкерлердің өнімдері қойылып, көпшілік назарына ұсынылды. 4 жылдың көлемі болды осы жиһазбен айналысып жатқанымызға. Сұраныс шүкір, қазір үйге барып, үйдің өлшемімен және де 21-ші ғасырдың несімен, дизайнымен бәрін сол бойынша үйдің өлшемін тұрмыстық кухонный үй бар, шкаф бар, шифонер үйдің детский бар, кеңсе заттарының барлығында заказбен жасап жатырмыз осы Қазалы. Кез келген түрін. Міне, Мейрамбек сияқты іскер азаматтардың арқасында ауданда жастар арасындағы жұмыстық деңгейі төмендеп келеді. Негізі кәсіп ашып жұмыс істеймін деген жастарға бүгінде мүмкіндік көп. Қазалы ауданынан бизнестің жол картасы 2020 бизнесті қолдау мен дамытудың мемлекеттік бағдарламасы аясында құны 240 миллион теңге құрайтын 6 жоба екінші деңгейлі банктер арқылы несие қаражатын алып, даму қоры, акционерлік қоғам арқылы сыйақы мүшелерінің бір бөлігі субсидияланды. Сондай ақ бағдарлама шеңберінде ісін жаңа бастаған кәсіпкерлер субъектілеріне жаңаса ой салып, жаңа бизнес идеяларын іске асыруға нақты көмек ретінде мемлекеттік гранттар ұсыну нысанында қарастырылған. Осы бағдарламалардың мемлекеттік грантты қаржыландыру компоненті аясында биылғы жылы жарияланған конкурсқа ауданнан жоба құны 118 миллион 400 мың теңге құрайтын 56 үміткер құжаттарын тапсырды. Нәтижесінде қаржы көлемі 15 миллион 100 мың болатын 19 жоба мақұлданып отыр. Форумда сондай-ақ мемлекеттік жастар саясатын жүзеге асыруда және кәсіпкерлік саласын дамытуда нәтижелі жұмыс жасап жүрген белсенді жастар марапатталды. Олардың қатарында Мархабат Асанова да бар. Жылдың ең үздік жас кәсіпкері атанған ол жас проект жобасына қатысып қаржылай сыйақыға ие болды. Мархабат қазіргі күні ұлттық ойымен көмкерілген қыз жасауын дайындап елдің алғысына бөленіп жүр. Сондай-ақ 14 пен 29 жас аралығындағы қыз келіншектерді оқытып ісмерлікке баулуда. Рухани жаңғыруға байланысты өзіміздің ұлттық нақышымызды қолға алу бағытын да өзім осындай қыз жасауларымен айналысып жатырмын. Оның ішінде құрақ көрпе, ою көрпелер, мында керемет осындай жаңа заманның үлгіде осындай болып, және бұрынғы ұлттық нақышымызды қайта жаңғырту бағытында осындай жұмыстар атқарып жатырмын. Өте жақсы сұраныс, өте жақсы. Жаз айларында өте керемет бол. Әрбір қазалымыздағы
кетіп жатырған, ұзатылып жатырған қыздарымыздың барлығы менің қолымнан алған осындай шыққан дүниелерді ұстанып жатыр. Ал номері 226 мектеп гимназияның мұғалімі Фариза Қаражан жылдың ең үздік жас мұғалімі номинациясына ие болды. Әрине, мұндай марапат жас маманға ерекше ынта жігер сыйлайтыны белгілі. Еліміздің жастарын өскелең ұрпақты тәрбиелеуде ұстаздардың алатын орны ерекше. Сол себепті өз оқушыларымды, білім алушыларымның деңгейін көтеріп, үш тілді жетік білетін бәсекеге қабілетті жас ұрпаққа тәрбиелеуде барынша жұмыс жасап, атсалысып жатырмын. Осы үш жылда азды көпті жетістіктерім бар, және осымен тоқтап қалмай, алда да жалғыз өзім жетістіктерімді оқушыларымды шығарып, оқушыларымды көрсетіп, солар арқылы танылғым келеді. Шығыстың жарық жұлдызы Ғанидай Тектұлды дүниеге келген киелі өңірдің жастары міне осындай жалын жүректі, өршіл намысты, білімді де білікті жастар барда ел болашағы баянды болары хақ. Әкімжан Жолтаев, Бөгенбай Абасилов, Төреған Қожа Ахметов, Қызылорда телеарнасы, Қазалы ауданынан. Қазалы ауданынан тағы бір ақпар. Мәуліт мерекесі аясында Түктібаев ауылында тағылымды байқау ұйымдастырылды. Ақнеке Бақыт бастау атты шарада әр ауылдан жиналған жұп жарасымды жанұя болудың қыр-сырымен бөлісіп өнерлерін ортаға салды. Имандылық пен ата дәстүр сабақтасқан байқау турасында әріптесім айтып берсін. Соңғы уақытта жас отбасылар арасында ажырасу дерегі көп деп дабыл қағады әлеуметтанушылар. Ол рас. Алайда қазақтың діңгегі ауылда неке бұзу тым сирек. Неге десеңіз, мұнда дін мен дәстүр әдемі үйлесім тауып отырған жайы бар. Және осындай тағылымды шаралар үрдіске айналған. Өмірдің ең түбін айып, өлім жеткен. Қашаннан өлмейміз деп, шаттанамыз өлмесе ата бабаң ол қайда кеткен. Жалпы Қазалы ауданы көлемінде 23 мешіт бар. Оның 5-еуі кентте, және де қалған 18 мешіт ауылдық округтарда орналасқан. Қазіргі таңда Қазалы ауданы бойынша барлық мешіттер белсенді жұмыс жасауда. Айына міндетті түрде шәкірттерді білім сайыстарын, спорттық сайыстарды өткізу арқылы ауызбіршіліктерін нығайту, және де осы жат ағымы кетіп қалмау үшін біз оларға көптеген үгіт насихат жүргізудеміз. Ақнеке отбасы бастауы байқауы аудан тұрғындарының сүйіп тамашалайтын әрі қуана қатысатын шараларының бірі. Әрбір отбасының бақыт формуласы бар. Мәселен, отау құрғандарына 13 жыл болған 5 перзенттің атанасы атанған мына бір берекелі отбасының бақытты болудың құпиясы мынадай екен. Басыма бақыт сыйлаған жолдасым дүниеге 5 нәрсе алып келді, 4 ұл, 1 қыз алып келді. Құрмет бар, Құдайға шүкір. Әйел бақыты деген осы бақытымда, барымда, нарымда осы. Ер зайыпты болғаннан кейін арасында неше түрлі қиылық замандар өтеді, оны ауызбіршілікпен шешуге тырысамыз. Пенде біткенді имандылыққа үндейтін, мейірімділікке икемдейтін мәуліт мерекесі аясында бірқатар іс шара қамтылмақ. Бүгінгі шара соның бастауы. Пайғамбарымыз Мұхаммед алейхиссаламның сахих хадисі бар, яғни осы өмірде де барлық адамдар жарты болады дейді, балиғатқа толғаннан кейін, яғни ер мен әйел бір біріне қосылып бүтінделсін дейді, яғни отбасын жанұясын құрасын дейді. Енді айтады, ең дейді бақытты әйел дейді, еріне бағынған дейді, еріне бағынып, және де сол ерінің ықыласына бөлінген әйел адам ертең қиямет күнінде Алла тағаланың жәннатына бірінші кіреді дейді. Және де ерлі зайыпты адам дейді, яғни бір бірлеріне саусағының арасында біріне қосылып бір бірінің қолынан ұстайтын болса, екеуінің де күнәлары төгіледі, және де екеуінің отбасында жанұясы яғни артады дейді. От ағасын сыйлау біздің сол пайғамбар кезінен келе жатқан біздің мұсылманымыздың алдына қойған мақсаты. Біздің аналарымыз әр уақытта да жаманды жасырып, жақсыны асырып, еріне, халқына жол көрсеткен, өнеу көрсеткен. Сондықтан да менің айтатыным, бүкіл халықтың жаңағы әйелдер қауымына, отаналарына айтатын, жаманды жасырыңдар, жақсыны асырыңдар, сіздерге мына кейінгі келе жатқан ұрпақ үлгі алатын болсын. Мәуліт мейрамының аясында біз пайғамбар туралы, оның сүннетін сақтау жайында халыққа молырақ мағлұмат беріп, асыл дініміздің тағылымдары жайлы үгіт насихат жүргізгеніміз абзал. Қазалықтар осындай зор мүмкіндікті бос жібермей, орынды пайдалануға тырысуда. Отанды сүйу иманнан, ал сол отанды осындай отбасылар құрайтынын ескерсек, шараның қаншалықты мазмұнды екенін айтпай-ақ ұғуға болады. Айнұр Тұңшыбаева, Бөгенбай Абасилов, Төреған Қожа Ахметов, Қызылорда телеарнасы, Қазалы ауданынан. Жаңақорған ауданының тумасы, мәдениет майталманы, сазгер Құлахмет Нәлтаев асқаралы 60 жасқа толды. Осыған орай өмірін музыка өнеріне арнаған талантты азамат жеке шығармашылық концертін өткізді. Туған өлкесін керемет әнмен сазға бөлеген жан туралы келесі бейнематериалымызда.
Түгіскен ауында дүние келген Құлахмет Нәлтайып жастайынан өнерге құштар болып өсті. Мектеп оқып жүргенде ақ түрлі аспапта ойнап музыканы жанына серік етті. 1975 жылы қаладағы Гоголь атындағы педагогикалық институтының музыка факультетіне түсіп, саз әлемінің қыр-сырын тереңінен меңгерді. Міне содан бері 40 жылдан астам уақыт мәдениет саласында қажырлы еңбек етіп, талай әннің әуезін дүниеге әкелді. Бүгінде 60-тың белесін бағындырған талант иесінің шығармашылық кешіне аудан әкімі арнайы қатысып, сый құрмет көрсетті. Ауданымыздың мақтанышы Түгіскен балалар өнер мектебінің директоры, дирижер Нәлтаев Құлахмет Сейдахметұлы мерейлі 60 жасқа толып, өнер сүйер қауымға есепті шығармашылық кешін жасап отыр. Жерлесіміздің 60 жылдық мерейтойы өзі қызмет атқарып отырған Түгіскен ауылынан бастау алды. Жүзге тарта әндері, оның ішінде әскери патриоттық әндер, балаларға арналған хорлар, туған жер және лирикалық тақырыптарға шығармаларын өнерпаздары орындауда. Құлахмет Сейдахметұлы сазгерлігімен қатар дирижерлық қырымен де елге танылған. Сиқырлы таяқшасымен оркестрді басқарып, аудандағы фольклорлық ансамбль кештерін әлі күнге дейін сүйемелдеп келеді. Мерейтойға арналған концерттік бағдарламаның ерекшелігі де осында болды. Халық аспаптарында Құлахмет Нәлтаевтың Көкен батыр жорығы, Жеңіс күні, Наурыз секілді туындылар орындалып, өзі асқан шеберлікпен дирижерлік етті. Жасымыз 60-қа келген соңына қарап, осы жасқа дейін не бітірдім, не елге еңбек еттім деген ұстанымды ұстап, осы концертімді осы халқыма көрсеткім келді. Кеш барысында сазгердің алыс жақын өңірлерден келген өнер жолындағы әріптестері де концерттің көркін қыздырды. Мерейтой иесінің мерейін асырып, әнмен жырдан шашу шашып, ағеден тілектерін жеткізді. Көптеген жақсы әндері бар танымал. Көптеген күйлері бар, романстары бар, театрландырған қойылымдарға музыка жазып жатады, осының бәрі де оның жақсы қабілеті. Одан бөлек оркестрді кез келген адам дирижерлай бермейді. Бұл біздің арамызда бір сондай бір жақсы дарындылығы деп ойлаймын Құлахметтің. Талай, талай, жақсы өлең шығарасың, сендей дос барына адам қуанасың. Құрметті досым, серік досыңсың. Сен өнерде ең биік мұнарасың, алпысың құтты болсын, арыстаным, Бексұлтанның рухымен табысқаның, сүреңсіз кәрілікке боялдырма, жастықтың жалынан қалыспағын. Шәкіртсіз ұстаз тұл деген Құлахмет Нәлтаевтың Түгіскен ауылындағы өнер мектебінен түлеп ұшқан шәкірттерінің бірі бүгінде қазақ эстрадасының жұлдызы Серік Ибрагимов. Ауылдағы концертке елордадан ат терлетіп жеткен әнші алғашқы ұстазының құрметіне ел аузында жүрген хит әндерін шырқап жиналған жұртшылықтың құлақ құрышын қандырды. Өнер жолына бір даңғыл жол салып берген осы ағайым десем деп отыр, себебі осы ағайымның тәлім тәрбиесінен барлығы басталды. 9 сыныпқа дейін өзінің тәрбиесінде алып, 9 сыныпта өзі мені сол Қызылордаға апарып колледжге тапсыруыма себепкер болды. Болашақтағы Серік Ибрагимовті қалыптастыруға себепкер болған адамдардың бірі. Сондықтан мынау бір әріп үйреткен ұстазға 40 жыл сәлем деген, ол кісі маған бүкіл ғұмырыма жететін тәлім тәрбие үйретті. Сондықтан өмір бойы алғыс айтып өтемін деп ойлаймын. Саз серісі атанған Құлахмет Нәлтаев осылайша асқаралы 60 жасында елдің алғысына бөленіп, шығармашылық шабыт алды. 60 тал түс демекші талантты өнер иесі өнер қоржынын әлде жаңа репертуарларымен толықтырмақ ниетте. Әділбек Жахан, Бауыржан Қожамұратов, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы, Жаңақорған ауданынан. Сыбайлас жемқорлықпен күрес күн тәртібіндегі өзекті мәселе, сондықтан жемқорлыққа тосқауыл қою баршаға ортақ міндет. Сыр сахнагерлері осы мақсатта Жабал Ерғалиевтің «Құлпытастың көз жасы» атты психологиялық драмасын көрермен назарына ұсынды. Қойылым желісі бойынша Ербол есімді жігіт алаяқтардың арбауына түсіп, қыз зорлады, қалтасынан есірткі табылды деген айыппен 10 жылға бас бостандығынан айырылады.
Жазасын өтеп шыққан ол бұрынғы ғашығымен кездесіп мәңгілік бірге болуға серттеседі. Алайда екі жастың қуанышы ұзаққа бармайды. Театр актерлері спектакль арқылы қорғансыз жастардың мұңлы тағдырын, жазықсыз жанның жапа шегуін, жалпы кеңестік кезеңнің ашық ақиқатын жеткізе білді. Бұл спектакльмен біз Қарағандыға да бардық. Бұл спектакльмен біз бүкіл Қасым Жомарт Тоқаевтың өзі бастаған сенаторлардың алдында Астанада ойнадық. Талай жерде ойналып жүр. Бұл әлі де неден күнделікті, неден түспейтін проблема. Сондықтан жастар, әсіресе жастар жағы осы спектакльді көргеннен кейін ойланса, кішкене ой түйсе деген оймен қазір соны біз халыққа көрсетейік деп отырмыз. Қойылымда сондай-ақ жемқорлықтың құрбанына айналып, тағдыры тәлкекке түскен адамдардың бейнесі суреттеледі. Ұйымдастырушылардың айтуынша басты мақсаты көрерменге ой салу, сыбайластықтың түбі орға жығатынын түсіндіру. Сыбайлас жемқорлыққа жаңағы сол дертке ұшыраған персонаждардың тарихын көруге болады. Содан қарап адам өзіне бір ой түйіндеуге болады. Мына ашыққаннан құныққан жаман, құныққаннан дәніккен жаман дейді ғой. Сол сияқты сол адамның кейбір жат қасиеттерін көру арқылы әсіресе мына мемлекет қызметке жаңадан келіп отқан жастар бойына содан бір сабақ алатын шығар деген ойымыз бар енді. Шынайы өмірден алынған бұл спектакль арасында адамды ойландырып, теріс әрекеттерден аулақ болуға үндейді. Қойылымды тапжылмай тамашалаған көрермендердің пікірі бұл. Әсер жақсы, біраз нәрсені үйреніп, біраз нәрсені жетіп қалып көзіміз. Өте қажет қазіргі қоғамға, қазіргі халыққа осындай дүниелер көп болса. От шағушының рөлін ойнаған кейіпкер өте образы өте жақсы. Өзін сол кейіпкер жүрегіме қатты әсер етті, жақсы. Мені аша білді сахнаны. Елгай Асылбек, Бекболат Әбденов, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы. Сыр спортшылар үшін биылғы жыл табысты болды. Түрлі байрақты бәсекелерде олжалы болған спортшыларға құрмет көрсетіп, жас жеткіншектердің спортқа деген белсенділігін арттыру мақсатында облыстық жастар ресурстық орталығы ерекше кездесу өткізді. Ғани Әділсерік аралас жекпе-жектен бірнеше дүркін ел чемпионы. Ол WA MMA тұжырымы бойынша 2018 жылдың наурыз айында Ресейдің Санкт-Петербург қаласында өткен әлем чемпионатының жеңімпазы. Панкратионның әлем біріншілігінің қола жүлдегері. Сонымен қатар биыл Бахрейн корольдігінде өткен жастар арасындағы әлем біріншілігінде үздіктер қатарынан көрінді. 54 елдің сайыпқырандары қатысқан байрақты бәсекеде қола жүлдеге қол жеткізді. Осындай жетістіктер үшін жерлесімізге туризм және спорт министрлігінің халықаралық дәрежедегі спорт шебері атағы берілді. Енді әр жарыстың өз қиындығы бар. Бұл жарысқа үшінші орын алған, бірінші орынға жетпеген кемшілік бізде дайындық аз болды. Енді алдағы уақытта ертең Алла қаласа 2019 жылы наурыздың басында осы жарыстың кешегі үшінші орын алған жарыстың Азиясы болады. Қытай мемлекетінде болады ол да, Қытай елінде. Соған уже мен қазір Қазақстан сборный, яғни сборный командасында тұрмын. Яғни өзім 57 қаларымда соған дайындалып, сбор өткізіп, Алла қаласа содан енді биік белесті бағындырамыз деп үміттенемін. Сыр спортшылары соңғы 10 күндікте Қазақстан және әлем чемпионаттарынан 80 медаль иеленді. Оның ішінде 23 алтын, 22 күміс медаль, ал 35 спортшымыз жанкүйерлерін қола медальмен қуантты. Біздің негізгі мақсатымыз осы жастарға насихаттау, жастарға осы спортпен шұғылдануға, бос уақытын тиімді пайдалануға шақыру. Алдағы уақытта осындай сыр спортшыларын тек осы Қызылорданың деңгейінде емес, Қазақстан деңгейінде аудандағы, ауылдағы жастарға насихаттап, осы жастарды спортқа тарту болып табылады. Басқосуда сондай-ақ сыр спортының дамуына үлес қосып жүрген бір топ жас Қазақстан Республикасының спорт шебері атанды. Әділжан Бердібеков, Алпамыс Әшірбеков, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы. Кешкі шығарылым реті осындай. Қорытынды жаңалықтарымыз эфирге 21:30-да шығады. Біздің ақпараттарымызды және басқа да бағдарламаларымызды kasterkan.kz-ден Қызылорда телеарнасы сайтына өту арқылы көре аласыздар. Ал енді ертеңгі күнге арналған ауа райы болжамымен танысып болыңыздар. Күн райы дерегінің демеушісі Арбат кешені. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын ағай. Бір мекен бар шаңырақ деп аталған сұлу сырдың сәнменен жасанған дастарханы ас мәзірі тым бөлек, шаңырағы күн секілді дөңгелек. Арбат болып танғанды халыққа бұл күндері парқы биік нарықта, бұл кешенде не керектің бәрі бар, қонақ үй мен саунасы да қалыпта. Лаунж бары, ретро клубы тағы бар, кел ендеше, ләззат алсын жан сана.
Арал ауданында күндізі 10, түнде 10 градус 0-ден төмен. Қазалыда ауа температурасы күндіз 8, түнде 8 градус суық болады. Байқоңыр қаласында күндіз 6, түнде 6 градус суықты көрсетеді. Қармақшыда да күндіз сынап бағанасы 6, түнде 6 градус суық болады. Жалағашта күндіз 4, түнде 4 градус суық болады. Сырдарияда ауа температурасы күндіз 2, түнде 2 градус 0-ден төмен. Шиелде күндіз 2, түнде 2 градус жылы болады. Жаңаорғанда ауа температурасы күндіз 3, түнде 3 градус жылы болады. Қызылордада күндіз 2, түнде 2 градус 0-ден төмен. АКШ доллары 367 теңге 27 тиын, евро 418 теңге 69 тиын, ресей рублі 5 теңге 60 тиын, Қытай юані 55 теңге 96 тиын.